Ассаламу алейкум, достар. Анау алдында видеоларымды көріп жүрген болсаңыздар, мына жерден қолмен құдық қазып, былтыр су шығарып алған болатынбыз. Бұл жерде 60 труба салынған, 12 метрден су шығып тұр қазір. Бірақ абсолютный самоған еді, абсолютный труба. Себебі бұл жерде су қалай болады, шыға ма шықпай ма деген сұрақ белгі болды бізде. Былайша айтқанда, қазақша айтқанда күмән болды. Сол себепті осындай әдіспен қазып су шығарып алдық. Енді ар жағынан кешелі бері сағат 11-ден бастадық. Мынау қазір түсіріп жатқан жігіт Баха деген братан болады. Сол екеуміз сағат 11-де бастадық. Қазір 8-9 метрдей жерге жетіп, қасына жеттік. Жалпы 4 метрдей жерден су шықты. Енді сәл ары тереңдеп қазып әрекет жасап жатырмыз қолмен, бурмен. Енді ары қарай көреміз. Сосын оны қазып қазып біткеннен кейін мынандай кәдімгі канализацияның турбасын трубасын мынандай пластик трубаны салайын деп жатыр. Бұның ішіне ракета салатын боламыз. Глубинный насос. Мынау қалыңы 3 метрліктен осыны жалғап осы құдыққа саламыз. Осының ішіне ракета салынады. Глубинный насос. Оның бағасын айта кетейін. Шымкенттен алдым. 38 мың деп тұрған жерден түсіріп 38 мың теңге алдым. Қазір оны алдағы уақыттарда коробкасын ашып көрсететін боламын. Жалпы айтайын деп жатқаным, негізі жігіттер құдықтар қазып көрмеген жігіттер болса, қазған кезде сразу абсолютный салып жіберген жақсы. Негізі сол кезде ертең мына глубинный насосқа да расчет жасайсыздар, и мына сыртта тұратын наружный насостарға да бола береді. Бұл осындай әдіспен қолдансаңыздар. Сосын жүр мынаяқты көрсетейін. Судың көзін табу үшін біз қарапайым түрі әдісін қолдандым. Бұл менің өзім қазған құдығым 4-ші құдығым болып саналады. Төртеуінде де су шығарып жатыр бұны Алла қаласа. Бұл судың көзін табу бір соншалықты қиын нәрсе емес. Мына кәдімгі үйдегі светке тартылған провод болады ғой, ақ проводтар. Соның ішінен алынған алюминий сым кәдімгі қабығын ашып пышақпен кесіп алдым. Өйстіп қайрастырып мынандай қылып г-образына сөйтіп мынау машинаның патрубкілерінен кесіп аластырып осындай қылып сөйтесіздер. Осы айынан салып судың көзін осылай тексеретін боламыз. Бұл енді білетін адамдарға енді қарапайым әдіс. Бұларда осыны үйтіп тастап алып мына қолды осы айынан желсіз жерді мысалы құдыққа жатып жерді осылай жерістер. Мына жүрген кезде су бар болса бір біріне қосылады. Қазір көрсетемін сіздерге. Міне мына жерде су бар, осында екі стоп қосылады. Көріп тұр ма Баха? Иә, көрдім. Осыны қарама қарсы 4 жерінен ашып көру керек. Мысалы қазір мен анау басынан түстім ғой, енді мына басынан көремін. Міне мына осы аумақта су бар деген сөз. Мүмкін бұл айынан бұл ешқандай алданатын нәрсе емес. Бұл шынымен де физический нәрсе, физикалық дәлелденген нәрсе. Міне и арғы беттен де үсіп келген кезде де осы жерде су бар екенін көрсетіп тұр. Мынаны да құдықты қазғанда да былтыр алдыңғы жылдары құдық қаздым ғой полядан. Қанша жыл болып қалды ол жоғалғанда. Өйстіп судың көзін осылай тауып мынандай бурмен қазамыз. Кәдімгі прокатқа алдық. Мұны осындай қазып кеше тастар жатыр еді мынарада. Мұның арасынан осынан осыдан да үлкендеу тастар шығып жатты. Тасына жеттік. Осындай тасына жеткеннен кейін уже судың көзіне түсті деген мағынаны білдіреді бұл. Қазір енді алдағы видеода құдай қаласа суын шығарып жасап жатқанымызды көрсетеміз. Міне мынау құдықты жобалап қазып біттік, уже тасына жетіп қойдық. Мына кәдімгі жүзік труба пластик канализацияныкі, қалыңын алдым. Өйткені ертең астында қысым болады, жан жағынан топырағы бар, қысқан кезде сынып кетпеу керек. Енді осыны мынандай шопоғатпен тесеміз, чтобы су кіру керек мына арасына. Ертең қазір астына түседі, осы тесіктер арқылы су кіріп ішіне су жиналатын болады. Сол үшін мынандай дрельмен тесіп жатыр қолмен. Кән тесіп мына 3 метр трубаны до конца тестік. Бұл енді абсолютныйдың қызметін атқарады. Мына айландыра тесіп тастадық. Енді қазір мына бас жағын арамен кесіп үшкірлейміз. Қазір оны да көрсетемін. Сөйтіп мына трубаларды жалғап сала береміз.
Мына мына үшін шамалап-шамалап үш бұрыштығып кесіп шықтық. Осын кесіп шықтық, қазір енді осыны осылай буып тоқып тастаймыз. Осыны қазір көрсетем. Жалпы осылайынан. Бұл енді аузын шүкірліп бітеп отырады да, сонда ертең қазір лайға салғаннан кейін бітеліп қалмайтынына тұрбаңызшы. Мына басын осылайынан шүкірлеп алдық. Енді осыны құдыққа салатын боламыз. Алпыс мыла бісміллә деп мынандай жүздік турбамыз салдық. Оған мына кішкентай насосын жалап қойдым. Сөйтіп ішіндегі лай суды сорып жатыр қазір. Енді насостың несі напоры кішкентай, азғантай. Мына қазір лайды суды шығарып жатыр жердің астындағы. Қазір енді осы тазарған үшін осыны күтеміз, енді суын бәрін сорып тазарған үшін. Бұлғаса осыдан кейін ракета саламыз тазарған екен. Мобин асысты қазір 9 метр тереңдікке кірді. Сол жерге дейін қазалдық. Енді көреміз қазір көз ашылған екен. Осыған қазір үлкенде насос саламыз ракетаны. Мына ракета деген осы насос Моби. Джимжи деген фирманкі, медуи амоткі, яғни амоткі сымыстан жасалған. Мощностьы 370, 1 минутта 117 литр су шығады екен. 18 метр кабельмен болады. Мынандай 32-лік шлангеге алдым шақтап. Құдықаласа қазір су тазарған екен. Осыны құдықтың ішіне жіберетін боламыз. Опс, мына ракетаны салдық. Ал мына құдай қаласа бір алаң қалауымен құдықты шығарып алдық. Марқа братан екеуміз кешегілері жалпы 9 метрден шығатып көріп, 900 метрден атқана қаздық. Бар қаздан сол болды. Қасында шығардық. Жаңадыңде апсолмен құрбан салдық. Ең сол үшінен әтті мой ракетан салып, аллаға үшін шығардық. Рахмет, брат. Рахмет, азымай. Мені осы брат егеміз кешелгері құшығардық.